13-ші наурыз күні Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінде Қазақ филологиясы кафедрасының ұйымдастыруымен ардагер ұстаз Жолдыкайырова Мерует Жолдыкайырқызының 90 жылдық мерейтойына орай қазақ тілі мен әдебиетті оқытуда жоғарғы оқу орындары өтілетін таңдаулы элективті курстар мен факультетті сабақтар авторлық бағдарламалардың сабақтастығы кәсіби құзыреттілік негізі тақырыбында дәстүрлі 4-ші облыстық оқу әдістемелік семинар өткізілді. Облыс қала мектептерінің мұғалімдері семинарға қатысуға шақырылды. Қатысушыларға сертификат берілді. Оқу әдістемелік семинардың негізгі бағыттары бұл қазақ тілі мен әдебиетін оқытуда жоғарғы оқу орында өтілетін таңдаулы элективті курстардың қосымша мамандығындағы рөлі. Қазақ тілі мен әдебиетінен таңдаулы элективті курстарды жұмыс оқу бағдарламасының мазмұны. Таңдаулы элективті курстардың жастардың бойында өлке тарихына, әдебиеті мен мәдениеті, рухани құндылықтарына деген құрметін арттырудағы рөлі. Жоғарғы оқу орындарындағы таңдаулы курстар мен авторлық бағдарламалар теориясы мен әдістемесі. Назарбаев зияткерлік мектептерінде қазақ тілі мен әдебиетінен таңдаулы курстарды оқытудағы озық технологиялар. Жоғарғы білім беру мекемесінде авторлық бағдарламаларды құрастыру және білім беру үрдісінде енгізу тәжірибесі. Қазақ филологиясы кафедрасының мамандықтары жөнінде мәлімет. Пікір ұсыныстар тәжірибе алмасу болып есептелді. Семинар жұмысы қазақ тілінде өткізілді.